Алматыда екі жастағы баланы өгей әкесі ұрып соғып есінен тандырған. Артынша оны ауруханаға апарып, ойнап жүрген жерінде құлап қалды деп айтқан. Алайда медициналық тексеру жүргізген дәрігерлер бүлдіршіннің денесінен күш қолдану белгілерін байқап, қалалық полицияға хабарлады. Тергеу амалдарының нәтижесінде күдікті өз кінәсін мойындады. Ол бала тоқтаусыз жылап, жұбатуға көнбегендіктен осындай әрекетке барғанын жеткізген. Қайғылы жағдай болған кезде анасы жұмыста болыпты. Заңды некеге тұрмаған отағасынан зәбір көрген бала қазір ауыр халде жатыр. Ота жасалынып, сүйек трепанациясына жасалынып, басындағы үйген қантарын алынып, қазіргі жағдайда бала жансақтау бөлімінде жатыр.